Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгін біз 878 есепті шығарамыз. Жай бөлшектің алымын бөліміне бөлу арқылы жай бөлшектерді ондық бөлшек түрінде жазыңдар. 1 бөлу 4. Енді бөлейік соны. 1 4-ке бөлінбейді. Иә, сондықтан 0-ден береміз. 0 көбейту 4, 0. Иә, 1 азайту 0, 1. Енді мына жерде сан жоқ қой. 0 қосамыз, сондықтан біз не қоямыз? Үтір қоямыз. Өзіміз 0 қосып тұрғандықтан 2-ден береміз. 8. 10 азайту 8, 2. Енді тағы 0 қойсамыз. 20 бөлу 4, 5. Сол кезде мына жерде шығады. 20 азайту 20, 0. 0 бүтін 100-ден 25. Енді 20-дан 7. 7 бөлу 20. 0-ден береміз. 0 көбейту 20, 0. 7 азайту 0, 7. Мына жерге 0 қосқандықтан өтір қоямыз. 3-ден берем. 60, 10 болады. 0 қосам тағы 100 бөлу 20, 5 болады. Енді 20 көбейту 500, 0 болады. 0 бүтін 100-ден 35. 5-ден 2. 2 бөлу 5. 2 5-ке бөлінбейді, 0-ден беремін. Мына жерде 0 көбейту 5, 0. Азайтам 0. Мына жерге 0 қосам, өтір қоямын. Өйткені мына бүтін болды ғой, одан кейінгі сан 0 қосқаннан кейін ол өтірден кейінгі сан сияқты саналады. 4-ден беремін 20. 0 бүтін 10-нан 4. 8 бөлу 25. 0-ден берем. 0. 8 қалды. 0-ді қосам өтір қоям. Мына жерден 3-ден берем. 75 болады. 5 болды. 0 мен 0 қосам. 50-ді 25-ке бөлем. 2. 0 бүтін 100-ден 32 болады. 3-ті бөлем 8-ге. 3 бөлу 8. 0-ден берем. 0. 3. 0-ді қосам. Өтір қоям. 3-ті берем. 24. Енді қарайық. 30-дан 24 тастам. 6. 0-ді қосам. Мына жерде беремін. 7-ден 56 болады. Сол кезде қарандар балалар, 56 болғанның өзінде де мына жерде 60 азайту 56. 48-ге бөлем. 5-ден берем. 40-тан азайтамыз. 40. 0 болады. 0 бөтім мұннан 375 болады. 5 бөлу 8. 5-ті 8-ге бөлім. 5-ті 8-ге бөлім. 0-ден берем. 0. 5 болады. 0-ді қосамын. Өтір қоям. Мына жерде 6-дан берем. 48. 0-ден 8 азайтам. 2. 0-ді қоямын. Мына жерде 2. 16 болады. 4-ті 4 азайтқан кезде. 40. Енді 4-тің қасына 0 қоямын. Мына жерде 5-ден берем. 40 азайту 40, 0 болады. Сөйтіп 0 бүтін мыңнан 625 болады. Қарандар балалар, мында 0-ді қосқандықтан біз бірден өтір қойып жібереміз. Натурал сан ол уже бүтіннен кейін өзіміз 0 қосып тұрмыз ғой. Өтірден кейін 0 деген сөз ғой.